Сәлем, достар, мен жаңа влогыма қош келдіңіздер. Мен влогым бұл жолы де необычный түрде басталайын деп жатыр. Бізде сағат қазір 9, 19 ақпан, средам. И мен қазір өзіме басымды жуып шықтым душтан, енді қазір өзімді маска жасайын деп жатырмын. 7 Days-тан, сонымен сіздермен осылай бүгін влогымды осындай бьюти... Ну, что-то ахпы тутуми. Бьюти процедура дан бастайн обшештым. Түрме назар аударма назар. Не очень боп тұрса. Просто, короче, маска. Мен ертесі менен... Мен бүгін түнде тағы да ұйықтаған жоқпын түні бойым. И таңға жуық бетім что-то мына жерлерінде бір шелер қыши бастады. Білмеймін неге екен. Бұл нәрсе менде көп болмайды. Иногда боп тұра. Сондықтан да ертең менен срочно маска керек деп шештім. Так, 15 минут это ендем. Ах, алло, все это было отбитым прям кустоком. Так, момент, я кшкиню вахт пар, сонтанда мен кшкиню кодексом на кайталайн, бүгін бізде вот бірнеше бап бар оқитын. 22, 32, 3-ші бап. Вот оларды қазір сабаққа барған жоқ етірам, потом дайындауды бастаймын. Стармен болды, дайын болдым, сабаққа шықтым. Погода жайлы айтатын болсақ, Алматыда 2 күн тоқтаумен қар жауған болатын, прям көп қар жауды. Нау, ағаштардың бәрінде прям нандай үлкен қарлар тұрды. Бүгін күн шығып тұр, қарлар еріватыр, бірақ суық, жел суық, өте қатты. Мен ойлаймын, былай шаршы шыға салған пальтомен жоқ, суық өте. Бізде қылмыстық болды. Так, достар, мы сабақтан шықтым уже, байқасаңыздар. Бұрынғыдай дала қатты қараң емес, мен осы нәрсе қатты қуантады. Жарық кезде қайтқан жақсы көрем негіз үйге. Мен қазір еще магазине кіруім керек. Үйге бүгін пельмен істейміз бау көкеміз. Мен істейм түшейін бау көкеміз жегіміз келді. Вот, бүгін сабақта аз түрдім, өйткені осы уголовка деген сабаққа, қылмыстық құқыққа мен бірінші рет келіп тұрмын негізінде, осы семестр басталғалы. Екінші рет болып отыр, өзі сол бір рет барған жоқпын. Сондықтан да арғы жолғы өткен нәрсені мен түсінбей, пока сабаққа кіргенімше ішіне түсініп, не айтып отқанын түсіну үшін мен телефонды мүлдем қосқан жоқпын бүгін, бірақ та түсініп алдым бастысы. Вот, сондықтан да бәрі нормально болды. Мүткілі сабаққа кетті, барлық ойым, барлығы телефонға бүгін қолым босамады сол үшін. Стар еще мен байқағаным, мен егерде влог түсірмесе, менің күнімнің бәрі болса тупо өтеді, еші кестемеймін. Мен даже элементарно сторис салмайды екен, егерде мен влог түсірмейтін болсам. Влог түсіргенде ғана мен өте сонда продуктивныймын, сондай күшті нәрселер істеймін, жатпаймын жай. Сондықтан да влог тастамау керек маған, соны бүгін өзім байқадым. Тасо, мен магазин келдім, кезіне алған тұрсайын, нан алдым, пельмен істейден пельмен алдым. Пельмен таңдаған өте ұзаққа созылды, өйткені мен білмей қорқам жегенге. Вот, халал алдым, мусульманский. Потом біз бауқекеміздің да нен жақсы көреміз, вафлияларды өте дәмді, маған бауқа көшетті, үйретті, маған да өте қатынады, деп көріңіздер. Содан кейін пельменді мен суп сияқты істеймін, оған седа укроп қосамын, солай ұнайды бізге. Потом мен сабақ қалып кетуге мынандай биобаланс алдым. И майонез болды, осылар алдым. Так вот, суп істелі жатыр, кішкене тағы тұрсын деп тұрмын. Мен андай не алдым, магидан 2-4 бұрышты, 2 кубик. Одан кейін прикол, набрегі короче укроптарды алдым. Бірақ та вообще укроп несі жоқ, неге екен, не істеуге болатын, егер де білсеңіздер, қалай укроптың есін шығару керек екен, жазыңыздаршы, потому что мен бір блогердан көргенде ол алып укропты былай суға салып қойған болатын, кәдімгі кухняға. Білмеймін, бірақ ол неге екен, мынау вообще укроптардың дым иісі жоқ. Мінекей өте күшті ұжын не дайын болды, пельмен. Баука, даусын басшы. Мен еще ішіне кішкене не сәбіз черпадан өткізіп қостым, иісі кіру үшін. Вот, өте дәмді болған сияқты. Астарыңыз дәмді болсын, кім тамақ ішіп отырса.
Тогда біз уже кеш болды. И менде алдыңғы соңғы екі влогның астында өте көп комментарияларының бірі. Мен аукционнан чемодан ұтып алдым. Аукционнан ұтып алған чемоданның ішінде не бар деген, ну, ұтып алдым ба, сатып алдым деген чемодан, сондай видеоларды көпсі сұрады. Прям каждый екінші, үшінші комментарий сондай тақырыпта болды. И мен шын айтқанда өте қатты таң қалдым. Өйткені адамдардың жалпы осындай видеолардың, сондай видеолардың шындық екеніне сенетіне қалайтына таң қалдым. Мен жалпы өзім 100%-ға сенімдім, что жаңа түсіріп атқан адамдардың 90% өтірік түсіріп атқанына, яғни олар ешқандай да там чемодан сатып алмайды. Особенно Қазақстанда мен ойымша оны іске асыру қымбат және қиын. Ол никакие там $300 емес, ол кәдімгідей ақша тұратын шығар. Ішінде біреулер iPhone, біреулер новый этикеткасы жұлынбаған киімдерді. Мысалы, сіздер бір жаққа путешествияға баратқанда киімдердің бәрін этикеткасын алмайсыздар ма? Мен мысалы YouTube-та бір барлық видеоларды емес, бір 5-6 адамның видеосын көріп шықтым. Орыстарын түсірген, қазақтарын түсірген, и ешқайсына да мен сенген жоқпын. Ішінен жаңағыдай там мынандай-мынандай кусок ақшалар шығып жатыр, новый там телефондар, біреулерінде экшн камералар, киімдер. Мен ойымша ол полный өтірік. И мен бұрын, мен негізінде басында көрген кезінде шығып жатқан сондай видеолардың ойлайтын, что көрермендердің барлығы шынымен де біледі, что ол өтірік екен. Но потом менің комментариімді оқып шыққанда көп сұрағаннан кейін мен түсіндім, что адамдардың көбісі шынымен сеніп жүр екен. Сондықтан да жалпы мен сіздерге осылай айтқым келгені, интернетте, YouTube-та там хоть сіздің жақсы көретін блогеріңіздің көптеген көрген нәрселеріңіз ол өтірік, 100% шын болуы шын емес. Көп нәрсе өтірік, сондықтан да көрген нәрселеріңіздің барына сене бермеңіздер деп ойлаймын. Мен жалпы өзім осындай өзімнің көрермендерімді алдайтын или алдап бір видеоларды түсіргенді ұнатпаймын. Мен кез келген челлендж орындасам да мен барлығын шын орындаймын. 24 сағат дей ма, тура 24 сағат, тура мысалы қана цвет дейді, соны цвет орындаймын. Өйткені маған важно, чтобы менің көрермендерім маған сенім артқанына, ол мен үшін өте маңызды. Сондықтан да ондай өтірік челлендждар, өтірік видеолар менде болмайды. Түсінікті деп ойлаймын, ондай комментариялар енді болмайды деп ойлаймын. Сондықтан да менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Каналға жазылып, видеоға лайк қойды ұмытпаңыздар. Всем пока!